Книга вышла в Республике Татарстан, в городе Казани, тиражом 500 экземпляров. Распространяется там в России. Редактором этого издания является известный татарский исследователь истории Золотой Орды Ильнур Мергалиев. Рецензентом выступил наш коллега Вадим Венцерович Стрипалов, доктор исторических наук, профессор Московского института российской истории. Что хочу сказать? Эта книга посвящена этнополитической истории средневекового Казахстана, приходу на территорию Казахстана тюрко-монгольских племен с востока, связанных с образованием монгольской империи Чингисхана, завоеванием территории Казахстана, созданием на территории Казахстана монгольских улусов, дальнейшем образовании на территории Казахстана уже отдельных самостоятельных государств, таких как Ак-Орда, последующим Золотая Орда, Кок-Орда. Именно на базе государства Ак-Орда как раз-таки в 15 веке возникает, собственно, первое казахское национальное государство, казахское ханство. И Ак-Орда является именно прообразом и родоначальником, предшественником казахской государственности позднего Средневековья. Вот вкратце то, что хотел бы сказать об этой книге. И отдельно, конечно же, стоит отметить то, что выход этой книги, все эти исследования, связанные с этой темой, стали во многом благодаря, возможно, только благодаря тому, что в нашем институте многие годы поддерживают или оказывают всяческая помощь, поддержка исследованиям. Вот, в частности, в наше время, да, потому что директор Хамид Махмудович Абжанов, большая помощь исследователям оказывается и со стороны администрации, со стороны государства, и со стороны правительства и министерства. Да? Но хочется также отметить, что сегодняшняя наша презентация совпала, представление наших книг, да, совпало с выходом семитомного сочинения Машка Вашечко Зубаева. Предисловие к своей книге я отметил, что мое становление как исследователь и вообще мой путь в науку стал возможен именно благодаря Машка Вашечко Зубаеву, который в 98 году, так скажем, поверил. То, что я смогу этой темой заниматься, пригласил меня в институт, дал возможность учиться в аспирантуре, а потом в 2001 году, в конце 2001 года, незадолго до своей кончины, да, он сказал, чтобы мы уже дальше работали. В 2002 году я уже поступил на работу, и поэтому как бы это сегодняшнее событие, сегодняшнее совпадение, это большое, я думаю, не просто совпадение, вот это очень знаковое. Вот. Я рад всех вас видеть. Большое спасибо. Келесі кітап ол алаштың белгілі тұлғасы, біздің тарихымызда 20-шы ғасырдың басында өзіміздің қалдырған Райымжан Мәрсеков. Райымжан Мәрсековтің еңбектерін жинақтап, мынандай көлемде қолымызға тигізген Светлана Өдепқызы Смағұлова. Құрметті қауым, бүгін ағайымызға ұсынып отырған кітап бұл негізінен 2-ші ғасырлықтағы, себебі бұның бірінші басылымы 2001 жылы Малаш Қабашұлы қызметтің ұсында институт негізінде сол кезде барып көрген болатын Арыс баспасына. Ал бұл 12 жылдан кейін қайтадан осы кітапты жаңартып толықтырып басып шығарып отырмыз. Негізінде Хамид Махмұдұлы айтып кетті, бұл 20-шы ғасырдың басында қазақ ұлтсиялыларының тілі сол кезде қазақтың жері, діні, ділі үшін күрескен бірден бір азамат, заңгер, алаш және алашорда оның мүшесі болған Райымжан Мәрсековтің шығармалы кітап өзінің жаңағы шығармалары жинағында бірінші жаңағы бас кетіп кезінде оны алғыс сөз ретінде өмір лайығын бердік, толықтай жаңағы дүниеге келуі оның өмірден жаңағы соңында алып кеткенге дейінгі аралықты толық қамтып, қазіргі осы соңғы кезде табылған деректі құжаттар мен бұрын қолданыста болмаған көптеген құжаттық материалдармен толықтырып, соның өмірінің кейбір құпия тұстарын ашуға тырыстық. Дегенмен де жаңа осы тұсаукесердің басында айтып кетті, бұл кісінің өмір жолдары құпия тұстары көп, қалай қандай жағдайда жаңағы қаза тапқаны белгісіз, бірақ та
19 ғасырдың аяғымен 20 ғасырдың басында шыққан еңбектері, яғни газет журналдарға жарияланған мақалалары. Бұрын бірінші басылымда бұл кісінің қайраткеріміздің еңбектері тек қана қазақ тілінде берілген болса, екінші басылымда осы еңбектері бұл екі тілді жаңағы өзіміздің оқырмандарға қолданылсын деген ниетпен екі тілге аударылып берілді. Алғы сөз де, мақалалары да, және ең соңында Райымжан Берсекевтің өміріне қатысты құжаттар деректер берілді. Бұрын кітапқа енбеген Санкт-Петербург университетіне, Санкт-Петербургтегі мұрағат құжаттары, Мәскеуден таралған құжаттар тоқтастырылып отыр. Жалпы сөз басында осы айтып кеткен байланысы мен мынандай бір не айтқым келеді. Мағаш хабаршылы Қозыбаевқа байланысты осы Райымжан Берсекевтің өмір осы кітаптың шығуына да бірден бір себеп болған. Одан кейін сол Семей қаласында осы бұл циярлығына көше беруге бірден бір қолдау бергізген осы Мағаш Қабашұлы. Сондықтан да ол кісінің бүгінгі жеті томдық кітабы біз үшін үлкен мәртебе деп ойлаймын. Оны осы уақыттарда әрбір жеке-жеке кітаппен таба алмай қиналатын болсақ, енді осы жеті томмен біздің оқырмандар да, жоғарғы оқу орындары да, ізденуші ғалымдар да, ғалымдарымыздың бәрі толықтай қолданады деп ойлаймын. Жалпы бүгінгі беріліп отырған осы тұсаукесерге беріліп отырған кітаптардың бәрінің де өзінің тарихи құндылығы бар, өте маңызды кітаптар. Сондықтан да осындай келесі жылдарда осындай бізде жақсы кітаптар шығады, осындай тұсаукесерлердің айында қатар көп болып тұр. Рахмет сізге. Сондықтана адептізіне де осы анаштану бағытында жемістігін бөлетуіне тілектеспіз. Анашып болса, алда да жаңа кітаптар шығарды болсыңыз. Жақында біздің институт 13 кітапты шығаруға заявкілерді, оның ішінде Светлана адептіздің де келесі бір Алаштың қайраткері Қашым бейміктерінің жинағы бар. Сәтті болсын. Біз айттық, Қазақстан тарих ғылымынан бір жаңа бағыты дүние келіп жатыр. Ол ескерткіш тану деп аталады, памятник кабинетіне. Осы туралы Серік Ескендір Әзгәрдин екі үш минутта айтып кетті. Құрметті тау, осындай бір тұсаукесердің бәрімізді құттықтаймын. Біз кітаптар өмірге келді. Енді мен айтайын деп едім, мына біздің этнология бөлімінде тек қана мына дәстүрлі мәдениет емес, оған қоса тағы ерекше салалар дамып келе жатыр. Солардың біреуі мына қазақтың ескерткіштаны. Қазақтың ескерткіштаны деген бұл үш бағыттың арасында дамыған этноархитектура, этноархеология және дәстүрлі этнография арасында жаңа сала. Өздеріңіз білесіз, Қазақстанның жері өте үлкен ауқымды. Әрі оданда мына халықтың ескерткіштері бар. Мысалы, айтайық, мына Қазақстан жерінде мына ең жақсы дамыған, шоғырланған, пайда болған мына көне зиратты. Біз діни жерлеу архитектурасы дейміз. Қазақстан жерінде 100 мыңнан аса мына осындай ескерткіштер бар. Оларға қоса мына қоныстану жүйесіне қатысты ескі қыстаулар, кешендер көп. Әр ауданда Қазақстанда осындай ескерткіштер бар. Үшінші сала бұл араб графика жазылған эпиграфикалық ескерткіштер. Құлтастар, Самарқан тастар, көп тастар. Бұл біздің мәдениетіміздің үлкен байлығы. Бірақ қазіргі жағдайда бізде мына ескерткіштер саласында тек қана бірнеше көрнекті ескерткіштер зерттелінеді, халыққа келтіретін жұмыстар тек қана сол осы ескерткіштерде жүргізіледі. Айталық мысалы Қожа Ахмет Яссауи кешені, Айша Бибі тағы басқа.
Бірақ мына қазақтың ескерткіштер артта қалды. Сондықтан біз мына қазақ тарихына қатысты 15-ші ғасыр мен 20-ші ғасыр басындағы ескерткіштерге аса көңіл бөліп жатырмыз. Енді қазір біздің ойымызша мына бізде көп жастар археологияға бара жатыр. Археологияның қазір даму енді ерекшеліктері бар. Археология деген қазір технологиялық ғылымға дамып бара жатыр. Біраз жұмыстар тек қана сол алтын іздеуге байланысты. Сондықтан біз мына қазаққа қатысты ескерткіштер зерттеуге мына жастарды шақырамыз. Біздің мына университеттерде, институттарда осы саланы дамытуымыз керек. Біз мына жастарды дайындауымыз керек қазір. Бұл сала енді тек қана Қазақстанда емес, бүкіл әлемде басқа елдерде дамыған этноархеология деген. Сондықтан бұл саланы біз дамытуымыз керек. Бұл кітап енді ұжымдық еңбек, екі симпозиумды өткіздік. Енді үмітіміз бар, ары қарай бұл сала дамиды деп. Рахмет. Секеріңіз еңбектерін деген сұраныс жоғары. Мен жақтан бізге хат келіп жатыр. Секеріңіз еңбектерін берсеңіздер деп. Ал енді секеріңіз өзіңізден алып көрсін. Ғылыми кітаптың тиражы аз. Сонымен көшеге жетпей жатыр. Келесі сөзді осы тарихтың ресми методологиясы өзіңіз жазған еңбектерін, бұл еңбектің ерекшелігі бұның авторы Саттар Мәжитов еңбекті биік мемлекет шешесінің рухына бағыштаған екен. Бұл енді адамның анасына арнап перзенттік борышын атқарғаны бір көрінісі ғой. Бірақ әрине оны ешқашан өте алмаймыз. Бір адам көңілімен осындай ақ кітабыңды арнаған екенсің. Рахмет. Сәке өзіңе екі ауыз сөз етсем. Сөйлемей қойып жібердім. Болған енді жалпы бүгін жылдың қорытындысы ғой. 2013 жылы шыққан кітаптарды міне тарих және этнология институты бүгін жария етіп жатыр. Оның ішінде көріп отырсыздар қандай соңды, қызықты, сал-салалы еңбектер айтылып жатыр осы жерде аталып. Әрине жаңа әнекең айтқандай тарихтың моторы теориясы, методологиясы. Өйткені әртүрлі мәселені зерттеуге болады, бірақ оны бастау үшін ол жұмысты ең алдымен методология өте қажет. Кейде біз айтып жатамыз, ой адамның еңбегі дұрыс емес екен, анау дұрыс кітап жазбапты деп. Ол неден туындайды, ондай ойлар. Ең алдымен осы теориямен кейде мынау фактажды біз екеуін дұрыс байланыстырмаймыз. Бұндай еңбек жазу оңай нәрсе емес әрине. Сонау 80 жылдардың аяғында тарих институтына келгенде осы мына шағамыз Құшашайып мен аспирант қабылдаған. Сол кезден бастап мен салтанат әмірға жазылдым осы жерде. Ол кісі жақсы біледі, мен бастапқы тарихтың сол институттары. Сол ең алдымен осы теориямен шұғылданды. Ол өте қиын нәрсе. Әдіснама мәселесі, жалпы тарихи әдісте ол сан түрлі болады. Әсіресе мынау нарықтық жағдайда. Өйткені нарықтық жағдайда әркім тарих туралы бірдемені жазып кеткісі келеді. Бірақ оның жазып кеткенінің құны қаншалықты? Жаңа айтып жатырмыз, мен мына шаған еңбектер. Өйткені оның барлығы ең алдымен осы тарихты зерттеу методологиясына өте мықты бейімделген мына шаған еңбектер. Тіпті кейде публицистикалық еңбегінің өзінің анау жолдардың арасына кәдімгідей мына тарихтың тағылымы жалпы өмірдің мынау тәжірибесі көрініп тұрады. Неліктен? Өйткені оның артында тұрған үлкен білім бар, үлкен нәтижелер бар, тәжірибе, білім, өмір. Сондықтан мынау жаһандану заманында теория мен методологияға үлкен мән неге береміз? Біз көбінесе қазір мына нарыққа бейімделіп, соның салдарымен көбінесе біз соның тәлкегінде жүрген адамбыз. Өйткені біз көбінесе ақпаратпен айналысамыз. Ақпарат саналы болып келеді, әртүрлі келеді. Ал оны жүйелеу үшін маман болу керексің. Маман болу үшін өз кәсібіңді білу керексің, өз мамандығыңды білу керексің. Әрине бұны мысалы қазір білімнің орнына көбінесе біз мына білім саласы неге ақсаңдап жатыр?
ғылым саласы неге ақсын деп жатыр. Өйткені біз көбінесе ақпаратпен айналысып, адам намыс депті, мен мынандай фактіні таптым архивтен, үйттім дейміз. Ал оның барлығын түйінді, бір кітап шығару, бір мақаланың өзін жазып кету өте қиын нәрсе. Неге жаңа орта ғасырлық еңбектерге біз үлкен мән беріп жатырмыз? Орта ғасырлық деректі зерттеу үшін бәленбай жыл қажет. Клавдий Антоновна Пищугина 40 жыл бойы міне осы ақорданың тарихын жазып келді. Осы күнде. Өте қиын мәселе ол. Өйткені деректің анау бір жолынан мәлімет алып, ол оңай нәрсе. Мынай жазылған деп айта салады кейбір тарихшылар. Ал оны тарихқа айналу, тарихтың ақиқатын айту үшін оны үлкен мына тәжірибе керек. Ғылыми тәжірибе. Сондықтан бұл кітаптың бастамасына себеп болған өзі Қангелді Махмұтұлы мына кіріспе сөзін жазды бұл кісі. Сол басында айтып кетеді. Бұл кісі мынау бүгінгі таңда осы теория мен методология бізге өте қажет болған ба. Ал екіншіден мынау бұл кітаптың сарапшысы өте дарынды, өте осы күнде мен ойлаймын өз орнында келе жатқан бір азамат, ол осы Қайрат Шәкәрімұлы. Өйткені ол сарапшы, сараптамашысы осы кітаптың осы Қайрат Әлімғазин. Ал жалпы кезінде Кеңес Нұрпейіс ағамыз айтады. Мынау мен де экс-директор болған адаммын ғой. Сол директордың жұмыстары шыққан кезде айтып жүреді. Ол кезде Мараша көп жұмысқа. Бұл директорлардың жұмыстарының барлығы осы институттың қызметкерлерінің нәтижелерінің қорытындысы. Өте дұрыс айтылған сөз. Концентрированное выражение тех результатов, которые сделаны сотрудниками института прежде всего деп Кеңес ағамыз айтты. Өйткені ол неге? Сонау жаңа айтып жатырмыз, көне заманнан бастап Назарбаевқа дейін директор біліп отыру керек ситуацияны. Ол бір адам қолына өте қиын нәрсе оның барын жазу үшін. Ал бірақ үлкен деңгейде жазу үшін әрине ол үшін мынау кеңесіп отырып, әр маманмен ақылдасып отырып. Осы жерде міне Бейл ағамыз отыр, Бейл Галиев профессор, Жұлдыз Абылқожин отыр профессор, міне Сера Қажығали профессор отыр. Тағы да басқа үлкен үлкен біздің ғалымдарымыз, жасты ғалымдардың еңбегіне біз қайта қайта үңіліп, соның ішінен бір мәліметті қарап, іздестіріп, соның нәтижесінде ғана жазамыз еңбектер. Анау кеңесіп отырғандай боласың, кейде тікелей сөйлеспесең де еңбегіне қарап ақылдасасың. Сондықтан әрине мынау теориялық еңбектер жазу үшін өте үлкен қабілеттілік керек. Мен оны жақсы түсінемін. Бұл жалпы шолу деп те айтуға болады. Кітап негізінде үш бөлімнен тұрады. Бірінші бөлімі жалпы теориялық, методологиялық мынау негіздері тарихы. Ал екінші мынау ескі мәселелерге жаңаша көзқарас деп аталады екінші. Өйткені бізде сол кеңес ағымының да сол жаңағы орта ғасыр тарихының да тағы да сондаған мәселелер бар. Кейде біз үш тарихшы қосылып үшеуміз келісе алмай қалатын жағдайлар болады. Вот сол жағдайда қалай болу керек, әсіресе жастар қалай зерттеу керек бұл мәселені деген мынау ұстаныммен сол қағидаға сүйеніп отырып осы бөлімді жаздым, екінші бөлім. Ал үшінші бөлімі тәуелсіз Қазақстан тарихына арналған. Жалпы тәуелсіз Қазақстан тарихын істегеніміз не ол? Бүгінгі күннің тарихы. Бүгінгі күнді жазу өте қиын. Бірақ кейде бізде қайта-қайта міне жоғарыдан хаттар түсіп жатады. Ал стратегия шықты, мынау стратегия шықты, соған бірдемелеріңді беріңдер, мақалаларын жазыңдар дейді. Вот сонда міне әсіресе жастарға мына қиын бір жағдай туады. Соларға бір бағыт беру үшін әдейі мысал ретінде кейбір өзімнің зерттеулерімді соған кіргізіп отырмын сол бөлімде. Ал енді жалпы айтқанда бәрін айтты, бүгін айтты дейді, кітап орысша жазылғаннан кейін сәл орысша да жалғастырайық. Вообще, конечно, писать на проблемы теории и методологии очень сложно, вы сами прекрасно понимаете. Это надо учитывать мировой опыт, отечественный опыт, региональный опыт. Вот мы только что, вот я утром приехал с Северного Казахстана. Вы знаете, вот у нас институт проводит очень большую сейчас работу. Вот больше месяца все сотрудники почти института побывали, в каких только регионах Казахстана не были. И собирали материалы, очень много материалов по устной народной историологии. Вот, у людей, которые еще маломальски хотя бы помнят про прошлую историю, знают легенды, сказки, былины и так далее. И вы знаете, как трудно было даже мне, вот,
с моим опытом вроде бы, да, 25-летним опытом в науке, вот, было очень трудно работать. Потому что прежде всего нужно, оказывается, знать теорию проблемы, методологию, подходы надо знать. Иногда автора надо за эти 3 часа беседы суметь так раскрыть, чтобы он тебе такие нюансы рассказал. Вот, например, вот в этот раз я про Кенесара Касымова узнал очень интересную одну легенду, я привез, да, вот, байку точнее, может быть, вот, о том, как вот он брал Орскую крепость. Как он омусульманивал вот, русских там, казаков, понимаете, вот, в районе Орской крепости. И там вот такие интересные вещи этот информатор рассказывал, вот, которые в наших исследованиях этого во всяком случае нет. Поэтому я считаю, что, конечно, вот, очень важно сегодня, что наша презентация трудов нашего института проходит в Абхазах-то все с головой, реализованной Телебаймой. Да не будет здравствовать тот, который не упомянет, так сказать, того, кто ушел. Поэтому сегодня вот семитомник Манаша Кабашевича, да, вот моей монографии как раз там специальный раздел посвящен историософии независимого Казахстана. Ведь по сути Манаш Кабашевич является основоположником историософии независимого Казахстана. Потому что мы тогда, на тот момент, не имели опыта того, как писать историю независимого Казахстана в независимых условиях. И это вот тяжелая ноша, очень тяжелая ноша, вот она была вот буквально погружена на плечи Манаша Кабашевича и сотрудников института тоже. Поэтому, конечно же, вот то, что я бы, это может быть не 7, уже 14 томов должно выйти было к этому дню, понимаете? Потому что его наследие огромное. Оно действительно представляет не только энциклопедический или же просто научный интерес, оно представляет мировой интерес, понимаете? Вот только что наш директор сказал, что положение моей монографии многие написаны на основе мирового опыта, моих поездок и так далее по миру. Ведь где бы, куда ни поедешь, там всегда знают о Манаше Кабашевиче и о его трудах. А недавно вот, мы вспоминали о его работе «Казахстан. Арсенал фронта» во время кузыбаевских чтений Петропавловских. И вот я даже сделал предложение перевести эту книгу на казахский язык. Понимаете? А вот Жулдусумнена и она Ургенеджане Опктарн перевести на русский язык. Потому что это такие книги, которые носят вот вековой характер, тысячелетний характер. Это назидание потомкам, которые будут жить через тысячи лет. Я знаю, что каждый труд, который сегодня был презентован, имеет право на такую долгую жизнь. И тем более накануне Нового года мы встречаемся. Вот, поэтому я желаю всем авторам, всем, кто здесь сидит, вот, хорошо встретить Новый год и новых трудов, и в то же время, так сказать, чтобы было продолжение этих трудов, потому что каждый труд, он же, это есть только концентрат своеобразный, да, из него можно еще 15 книг минимум написать. Я желаю, чтобы вы это сделали. Спасибо. Әлемді бүгін манекеннің зерттандығын соғысы болды да манекен туралы айтқан сонда манекеннің өмірлік қағидасы болды. Оны өзінің кітабында да жазып кеткен екен ақай іспек туралы. Ерзіктің бағы оның жары деген. Әлемді біздің арамызды манекеннің бағы сарабамыз отыр. Сарабамыз енді дұрау сөз айтпай болмайды. Күнді-түні қолына қалан да түскен жоқ, қолынан кітап та түскен жоқ, демалуға барса да бір шамадан жалпы қағаздары, бір шамадан оқитын кітаптары бәрі бірге жүреді. Біз демалмаймыз, ол үстелде отырып жазуын жазады. Сондықтан енді еңбекке өте бір өзінің бір зор ынтасы болды. Өзі бір енді бәрі елден
осы қалай айтып отыр. Алла тағаланың берген бір несі. Қасиеті несі бір. Сүйе құлайдың бір. Сосын, мынау. Солай жаратылған енді өз осы. Осындай бір еңбекке етіп, бағытталып. Жас кезінен сол өзі әлі жазып кетті ғой нелерінде, жазып кетті, ауызша да айтып жүрді. Жас кезінен осы білем оқу, білу, сол соған талпынып, сол білсем екен, жазсам екен, көрсем екен деген өзінің бір толып жатқан мақсаттары болды. Сонымен қолына келгенше орындап кетті ғой, өзің ана жұлдызың деген кітапта айтып кетеді. Ең алғы сөзі, мен келемін, мен келемін, асығып. Берерімді, мен келерім, мен келерім асығып, орта жолда қаламын ба деп шашылып. Орта жолда қаламын ба деп шашылып, берерімді елге беріп, халыққа кеткім келеді, толығына ашылып ішті. Осы қадиғасын ұстап кетті, осының бәрін өзі істеп кетті. Алла тағала сездірді-ау деймін. Өмірі қысқа болып, сол кететінін білдірді ау деймін, осы соңғы жылдары істегеннің бәрі қайдың бір ақтық істеп жатқан сияқты болды. Семьяда болсын, еңбекте болсын, ғылымда болсын, жолдастарының арасында бәрімен қоштасқан сияқты болды. Оны артынан осы қарап отырып, өзіміз зерттеп ойлансақ, соның бәрі қоштасу екен. Енді кеткеннен кейін әрине бізге өте қиын болды. Өзі жарты сағатта айлық қалдым поликлиникаға барып, кетуіде өте, солай ешкім ойлаған жоқ. Сол күні кімнің докторскийінің защитасы болу керек, кім еді? Сіздер институтта, қазір кәсіпкер кетіп қалды ғой. Соның защитасы болатын күн еді ғой, қайтыс болып кетті. Қалидуллин докторскийі. Мысалы енді ол кетем деп ойлаған жоқ қой, кішкене жөтеліп жүрмін, врашқа қаралам деп барған адам кетіп қалды. Енді оны мен айтайын дегенім, мына ол кісі кеткелі, мына өзінің қызметкерлеріне институт қандай мені бізбен бірге олар бәрі де қайғырды. Шын жүректен айтамын, бәріңізге де алғыс айтамын. Қайғырмаған қандағы шығар, қазақ халқы халық қайғырды, оның ішінде осы тарих институтының бәрі ұжымы бізбен бірге жыласып, бірге жүріп, бәрін істесіп, көмектесті. Мұндай бір рахмет болып істерді. Кейін енді еңбектерін шығаруға нетуге артта үкіметімізге ол талай жерді айтып жүрмін ғой. Үкімет бұл кезде академия бар, академиялық тараған жоқ. Академия ұсынып үкіметке осы кісінің аты аталып қалу керек, қандай ұсыныстарын бәрін жазып. Сол үкімет, онда Иманғали Нұрғалиұлы Тасмағамбетов басқаратын, сол кісі әйтеуір кеткенше басқадан бейінде өшеді. Сол мені шығарып кетті. Солтүстік Қазақстан университеті атылы берілді оның білесіздер. Көше, сосын Қостанайда бір мектеп, тағы да еңбектері шықсын деген нелер бар еді, енді оларды тура нету керек жоқ қой, бәрі келіп жатты ғой. Сол аты аталып, осы күнге дейін ол кісі кеткен жоқ сияқты. Өйткені мына артынан еңбегі қалса да, несі қалса да, ол қолданбаса, ол ешкім оны пайдаланбаса, оның несі қасиеті жоқ. Қадың бәрі жатқан жәйін бір несияқты болды. Ал енді осы қазір қолданып, әрігін еңбегін арғарай жалғастырып, осы нетіп жатқанда біз өте ризамыз. Бүкіл қалым жұртына өткені қай неде болса да, бәрі қолданады, арғарай соғысының айтқан ойларын, нелерін арғарай жалғастырып атыр.